Түстүн түрүн көрдүң ба? Сурланып отур го. Кесе касыгымызга дейин сынап. Сон айтып. Энди арине алар каладан кой. Кош сенде. Сол өзүңдү төмөн санаганыңды. Каладагылардын баары ауылдан чыккан. Жок анда онун. Эй, сен үстүнө кийип алган көйлөгүн көрдүң ба? Ауылда Замзия кийип алган го. Сон айтам, баары келип жүргөн деп. Ой, кайсыз. Не кайсыз? Кофе, чай? Жок, рахмат, рахмат. Onda dastarkanga otura beriñizler, biz mine tamaq dayın bolıp qaldı. Jaqsı, jaqsı, jür, söyləsək, jür. Yestip qoyğan joq pa? Yestiyiz. Künüm ol. Qalın qalay bolıp, heç kim renjitip jürgen joq pa? Halimnin nesin sürəsiz? Absındarım 200-lü dörekü. Kaynağalarım türleri anal. Kalay bağına ana asılım asılım deyip aldın da kurağı ışıp jürü ğoy. Mamsız solarga senip kaldıñız ba? Mektepke akim kelet degen kezde mugalimderin bäri jügirip ketedi ğoy. Bul jaqta da tuura solay. Sajı taşıp otam, sen de bu jerde mäñgilik kalmaysın ğoy. Ары ketse 2 апта. Содан кийин кайтасың. Мен қалмаймын. Сіздермен кетемін. Күнім ау, бізді ұятқа қалдырайын деп тұрсың ғой. Ертең тәрбиелеген қыздарың тұрғысы ма дейді. Сабырға келіп отам. Әкеңді сенің бізбен бірге қайтқаныңа ренжиді. Әйтпесе менің қолымда не тұр дейсің? Ақылым бар баласың ғой. Асқардың да келуіне аз қалды. Өзі ақ келіп алып кетеді сені. Жарай ма күнім? Отам, отам менің. Күнім болсын. Бірақ егер де біреу сені ренжітетін болса, не көңіліңе қатты келетін сөз айтса, ештеме ойланба. Не бірде маған хабарлас, не жиналда қайт. Ол кезде әкеңмен өзім сөйлесем. Жарай ма? Аз ғана қалды. Бисмилла, ордан ашып беріңдер. Бас келді. Бас келді. Рахмет. Құдай, асқа бата беріңіз. Ал, мынау асқа далдық берсін, басқа амандық берсін, дендеріңізге саулық берсін. Осылай дастархандарыңызға береке беріп, үйлеріңізде әрдайым береке болсын. Рыздық үйден абырой түзден болсын Құдағы енді. Ал, амин. Амин. Ал, Құда. Аман есен болайық. Иә, амандық болсын Құдағы. Иә. Жақсы Құда. Қалғандарыңыз болатын еді. Мен әдейі рейстен де сұранып едім. Иә. Ой, рахмет, Мәдібек Құда. Айыпқа бұйырма. Жұмыстың аты жұмыс. Дұрыс. Енді асықпай келе жатамыз. Жата жастанып қонып кетерміз. Әрине аға, асықпай келіңіздер, отырыңыздар, сөйлесейік. Керек болса балыққа шығайық аға. Балыққа шығайық. Балықтар мияқты мықты. Келсейікші. Алдағы жолымыз болсын. Айнала. Амандық па жоқ қанша. Бірдеңе қажет болса хабарласарсыздар. Құдағи қызымды өзіңе тапсырдым. Сендердікі сүйегі біздікі дегендей. Уайымдама, уайымдама Құдағи. Өзім бас көз болады. Ал жандарымыз. Рахмет. Ой, күнім ба. Аман бол. Өзің абай бол. Ой, алтыным са. Байқашы. Ал енді аман. Жақсы, жақсы. Ал қармақтың бәрін дайындап қоямын ба? Келем, келем. Құдағайдың көзін байқадың ба? Кірпікті нарастение жасап жүрді. Бетінің бәрі бөлте бөлте. Қолында маникюр күшті екен ме? Маникюр тоғыш бетті әйтсе, өлтіріп тұрып тартып саған. Чиптар күшті екен ме? Жақсы қыздар сияқты е, тұрыңдаршы. Жүріңдер өзіміз отырып шай ішейік е? Иә. Соны айтам. Түші қызым. Жақсы адам. Анау кіші келін жат демалсын, сендер мына жақты жинап түстіңдер. Мә, апатай, асылым тура сіздің қызыңыз сияқты ғой, келініңіз емес. Бізді де сөйтіп еркелету үшін не істеуіміз керек, а?
Осы үйде асылым деген бір керемет болды ма? Әй! Сол айтам. Екеуің тіл мен жақтарыңа сүйенбей тыныш отырыңдар. О, тіл демеші, тілден алып отырыңдар, жеңдер. Ой, ой. Құжаттарын салдың ба? Салдым. Бұтыр ұратын салдың ба? Әрине. Телефонын салдың ба? Ой, жоқ. Қазір болып. Ол тез. Таймады. Қалың қалың? Ага. Осы мен сенімен баяғыдан бері сөйлескім келіп жүр. Бірақ ешбір сәт болмады. Сенің осы жалпы маған жүрісің ғой. Өгеге? Жүрші бай. Енді жүрісі болды. Мамаш бөлмей қойсыншы. Жүгіт біз қой. Қой, жүгіт екеніміз рас қой енді. Ә, сен ғана анамызды ойламай ақ қой. Қатын мен балаңды ойлап. Қанша дегенде үлкен жолда жүрсің. Көлігің де дәу. Сен біреуді қақпасаң, біреу сені қағып кетуі мүмкін. Есіңде болсын, түсінікті ма? Мен ғой шын велосипедпен ары бері сол үйдің төңірегі. Ары кетсем мектепке барамын. Сақ жүр. Мен тәуге? Сен не жол жайында айтып тұрсың ба? Мен немене жайлы айтып тұрмын саған? Қуады екенсіз ғой, омай адамды шошты. Әй, абайла. Қағызым, дайынсың ба? Жүр кеттік. Заттарыңды алдың ба? Бәле жазды. Мен сұрап жатқан шығар, иә? Сені қайтсын. Асылым сұрап отыр. Асылымды? Осы асылымды сұрамаған адам қалмаған шығар осы ауылда. Жақсы деп жаз. Жарайды сосын жазам. А, Бақия біраздан кейін барады. Немене үшін? Немене үшін? Қонаққа? Өзі ғой, пирог пісірдім. Қыздар болып шай ішейін. Көп сөйлей берме, отыр үйде. Мәдөш, мен сенен сұраным жатқан жоқпын. Саған қонаққа баратынымды ескертіп жатырмын, шатастырма. Әке, әке, тоқтаныш. Көп, не бол? Тоқтаныш. Жай ма? Мен өзім бара берем. Қайда бара бересің? Мектепке. Сөзіңіз кете беріңіз. Кешігіп қалмайсың ба? Жоқ. Бара беріңіз. Ойнап жүре алмай тезірек келе жарай ма? Бара беріңіз. Жақсы. Абайла.
Қалайсыңдар ай? Сәлем. Хо! Мәке? Ассаламу алейкум. Қалыңыз қалай? Уа алейкум салам. Қалшы қалғалай? Жақсы аман. Өзіңіз? Шүкір Аллаға шүкір. Көлігіңіз қайда? Қой, оған несін сұрайсың? Еріккеннен жүр дейсің досым. Ха. Кешегі өзіміздің әкімдердің чатында бір әкім атын айтпай қояйын, сен оны танисың. Біз сынып Лондонның мэрі Бейзетпен жүреді. Шымкенттің әкімі Бейзетпен жүреді. Қалқаулардың қылығына сүйсініп қарап отыр. Біз де беделімізді арттырып, көлігімізді тастап Бейзетпен жүрейік дедік. Кімде кім беріліп қойса, бүкіл әкімдердің айтқан шарттарын орындайды деп келістік. Міне сол бала ақшақты еске алып Бейзетпен жүрмін. Не болса да жақсы айтқан екен. Керемет қой бұл деген. Несі керемет? Ой, мәке, енді денсаулыққа пайдалы деген сияқты. Ой. Енді сіз енді әкімсіз ғой, енді сізге жарасады. А? Сіз енді халықтың айнасысыз. А? Сіз біздің мақтанышымызсыз ғой жалпы. Енді не болса да бар ғой, мәке. Ұтылқамаңыз енді. Сөйсен. Жоқ, біз ауылдың арасында жүреміз деп шештік. Ой, ауданға баратын болсақ мен сөйтіп өлдім ғой мен. Иә. Қасбек, осы сен осы шайтандардан түспейсің. Сен шаршамайсың ба осы? Ой, мәке. Мен үйреніп қалған адаммын ғой. Мен осыны тастамай теуіп жүрмін. Енді мен керісінше бар ғой, мына көлікке отырсам қиналып қаламын. Бір түрлі тынысым тарылып, бір жүрегім көтеріліп, ойбай, қиналып қаламын. Сен Құда қаласа анау жаңа салынып жатқан үйлерден үй алсаң, ол алыстау болады мектепке. Қыстың күні көремін мен сенің қиналмағаныңды. Сәлемет пе, сәлемет пе. Мәке, сол үй мәселесі басталып жүрді. Қысқасы, сол құжаттарды қайттан аламын ау. Бізге үй керек емес. Қылышбек, біз сен есің дұрыс па? Қылышбек, ой, мен сен үшін біздің Қылышбек мектебіміздің беткұстары сенім мақтап, кезегіңді алға жылжытып, әлек болып жүргеніне сен керек емессің не? Айып етпеңіз енді. Айып етпеңіз, керек жоғыңды, сен керек жоғыңды қатының айт. Кеше хабарласып, көз жасын көр қылды. Керек емес, керек емес. Ештеңке білмеймін мен. Ана салынып жатқан жаңа үйлерден бір үй аласың. Қоныстойға дайындалыңдар. Айсар екеуің тек қана қоныстоймен құтылмайсыңдар, ә? Өмір бойы қарыздар боласыңдар. Дайындал қоныстойға. Шеберім дала, сені іздедім мен, сені ғана. Кеше Айманның үйіне вызовқа бардым. Күйеу ұрыпты. Қос? Иә, өз туыстары қайтып келмей депті. Мәсі. Міне көрдің бе? Саған рахат, иә, Валя? Күйеуің жоқ, нең жоқ, өзіңмен өзің. Өз тапқаныңды өзіңе жұмсайсың. Сен бар ғой, күннен күнге құлпырып барасың. Кім айтады? Күйеуі өлген әйел деп. 8 жыл өтті. Тірі кезінде неше түрлі болды ғой. Болды ғой. Сонда не сенің қазір жігітің жоқ па не? Біздің бойдақтар қайда қарап жүр? Мен оларды өзім жолатпаймын. Мә, ал. Бірақ та мұрын боқтарды қайтесің? Саған бар ғой, иә? Жас үлкен, немесе өзіңмен жасты бір жігіт болса. Оны қош, болмаса ана әйелі бола берсін. Ақшасы болса болды ғой. Ақшасын жұмсап жүресің. Анда да мұнда да шашып, шалқып балқып жүресің. Езесе сен оның кірін жуып, тамағын істеп, баласын тоғып езіліп отырмайсың. Қайта рахат емес пе? Қойшы балқия. Не қош, балқия, балқия. Жаным ашығаннан кейін айтам ғой, сен бөтен біреу болсаң, шаруам қанша сенде? Жоқ, шын айтам. Өзің пісірдің бе, қыз? Дүкеннен алдым. Ал мен болсам, мә дөшіме өз қолымнан пісіріп берем. Айтпақшы бар ғой, саған менің мә дөшім сияқты ақ көңіл, еңбек бор, жігіт керек қой дейм, а? Жаным ау. Жаным менің мәдөшім деп алдай саласын болды. Одан кейін өз білгеніңді істеп жүре бересің. Енді ол да жаны ашиды маған. Жаным ау, қалада не әкеп берейін, ақшаң бар ма деп. Сол мәдібегім болмаса, мына үйіміз бар ғой, үй болмас еді. Жаным ашиды, не ұйқысы қанбайды, жолда жүреді, ауылда қаланың ортасы. Шай ішейік.
Шек, шек. Ала ғой. Саламатсы. Сіз кімге келдіңіз? Сәлеметсіз бе? Сіз кімсіз? Мен осы үйдің келінім. Асқардың келіншегі бе? Иә. Сіз кім боласыз? Мен Асқардың көрші ауылдағы келіншегімін. Қай Асқардың? Өзімнің Асқарымды айтамын, спортсмен, осы үйде тұрады. Не? Жоқ, нені ұқпай тұрсың, айтшы? Ол саған айтпаған болар. Иә. Асқар бізді жақсы көреді, ол көрші ауылда бізді елдің бәріне тығып жүреді, иә. Көз сет деп қорыққан ғой. Жоқ, бір нәрсені мен ұқпай тұрмын. Жалпы Асқардың талғамы жақсы енді, иә. Енді көріп тұрсың ғой. Бірақ сені қайдан тапқан? Түсінбедім. Әлде сен оның басын айналдырып, тиіп алдың ба, айтшы маған, а? Сүйттің ба? Сіз қалжыңдап тұрсыз ба? Жоқ, әрине, міне, Асқардың қызы. Түсінбедім, сен басымды қатырып жібердің ғой. Сен былай тұршы, Жаңбай. Апа! Апа! Әнді айтқан кезде бар ғой, ә? Тұра балқып, шалқып, ежіреп кетесің ғой. Ал еркелеткен кезде мені бақонай дейді. Мен оған мәдішім дейді. Мен кейде ашылан кезде қатан деп қой. Енді ол мен жақсы көргеннен кейін айтады ғой еркелетіп. Жүрегімде ешқашан жараламады, көңіліме қатты қарайды. Екеуміз бір-бірімізді көз қарасымыздан ақ түсінеміз ғой. Эх, жігіт болса, менің мәдішімді аяқ болсын. Эй, қолымды көтер. Бәрі жақсы. Мен не болды, махаббат жайлы айтып едің, толқып кеттің ғой, а? Көрдің бе? Саған біреу тауып алу керек. Уайымдама, өзім ақ тауып берем. Құлыным, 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 бәсе, бәсе, айналдым, келді, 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 бәсе, бәсе, бағана менің оң көзім тартқан екен сендерге. Көрінген екен ғой, айналдым. Алдын ала айтпадың ба? Дайындалып күтіп отыратын едік қой сендер. Сюрприз ғой, апа. Кішкентай. Бұл не сұмдық? Менің көзімше. Не деген адамсыздар сіздер? Барлықтарың шеттерінен өтірікші екенсіздер. Тап қазір осы жерде маған бәрін түсіндіріп айтып беріңіз. Мынау кісі кім? Әйгерім. Сенікі жай ма? А? Ұста. Дүңкілдеуіңе жол болсын. Мен не деп өтірік айттып, на? Мен саған түсіндіруім керек. Қарашы? Мынау кім? Қолында кімнің баласы? Ой, бұл. Мен сен әзілдеп тұрған шығар десем. Шындап тұрсың ғой, а? Ал? Бұл Айша, менің қызым, қолындағы менің жиен немерем. Мынау Айшаның ұлы, әкесінің аты Талғат, елі Қоңырат. Ал тағы қандай сұрақтарың бар маған қоятын? Қарашы, көргенсіз. Жүре ғой, кір. Апа, қайдағы Талғат? Жаңаған айтты ғой, өзі Асқардың баласы деп. Сіздер оны басқа жақта тығып отыр екенсіздер ғой, жаңа маған өз айтты ғой. Осын істемесек сені Айша болар ма едің, ә? Жаным ау келін, жаным ау, шошытқаның не, ә? Түрін көрсеңіз ғой, апа. Бұл сені қайынсыңлік. Ата Айша, анау жол тойда болмағаннан кейін, мені танымай деп, әдейі сені қорқытып, әзілдеген сыра, ой, бұл Айша жаным сол, айналдым, әй, кеуге тисең де, мынау шындығың. Жоқ, апа.